Шетел жаңақтары. Бағдаттың солтүстігіндегі Шаап-Шейіттік ауданында теракт болып 11 адам қаза тапты. Тағы 23 жараланған. Бомба жергілікті базардың жанында тұрған көліктің ішінде жарылды. Ал тағы бір жарылғыш зат Ирак астанасының оңтүстік шығысында іске қосылған. Ол дүмпуден 2 адам мерт болды. Бүгінде Бағдаттың көп бөлігін ислам мемлекеті террористік тобы өз бақылауына алған. Ал Біріккен ұлттар ұйымының деректеріне сай, елде өткен айдан бері 1300-дей адам қаза тауып, 2000-нан астамы зардап шекті.